Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бірге бүгін баклажаннан өте дәмді болып шығатын свежий әрі сочный салат дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бұл салатты дайындау үшін баклажанды дөңгелек етіп турап аламыз. Барлығын осылай тураймыз. Үстіне тұз сеуіп, су құйып 30 минутқа қалдырамыз. Пиязды жартылай сақина қылып тураймыз. Перецті ұзыншалап турап аламыз. Мен осылай екі түрлі перец алдым, қызыл және жасыл түсті. Сәбізді үкіштен өткіземіз. Барлығы дайын. Баклажанды судан шығарып алдым, енді қуырамын. Осылай екі бетінде қуырып шығамын. Сковородкаға сұйық май құйып алдым. Майым қызғаннан кейін пияз салып осылай қуырамын. 2-3 минуттай қуырамын. Сосын үстіне сәбіз, перец салып араластырамын. Тұз және езілген чеснок салып араластырамын. Үстіне укроп, петрушка саламын. 3-4 минут пісіремін. Ыдысқа ең алдымен осылай баклажандарды орналастырып шығамын. Содан кейін үстіне қуырылған пияз, сәбіз, перецтерді саламын. Қайтадан баклажандарды орналастырып, осы ретпен барлығын салып шығамын. Мінекей баклажаннан дайындалған свежий салатым дайын. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Алдағы видеоларда тағы да осыған ұқсас салаттардың түрлерімен, рецептілерімен бөлісетін боламын. Сондықтан да каналға тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар.